Өңірде әлеуметтік маңызы бар 5-50 бағдарламасы сәтті іске асып келеді. Жоба қатысушылары мұнай сервис компаниясының қызметкерлері. Олар бағдарлама арқылы алған қаражатына несиесін жауып, үй сатып алған тіпті кейбірі жеке кәсібін де бастаған. Толығырақ келесі бейне материалда. Тілепберді Малаев өтемақысын алып Ақтау қаласынан үй сатып алған. Сауатты маман жерде қалмайды. Іздесең екі қолға бір күрек кез келген жерден табылады дейді ол. Откада 8 жыл сатым. Слесарь топливный аппаратурада. Еще моторист был. Сосын жаңа вестилю программасы мы өз еркімізден шығып кетті. Сосын басқа ешқандай өкінішім жоқ. Сосын тауда жұмыс жасап отырмын. Онда еш өкінішім жоқ жұмысқа. Бәрі жақсы. Тілепбердісінде Oil Transport Corporation мекемесінде 600-ден аса қызметкер бағдарлама мүмкіндігін пайдаланған. Жоба шарты барлығын кетіру емес, жұмыстан шықпаймын, мекемеде қаламын десе де өз еркі. Бұл жағдайда компания профильді қызметке ауыстыру бағдарламасын ұсынады. Түгел жұмыстан босаған күні бүгінге дейін нақты жұмыс жасап жүрген адамдарды жұмыспен қамтамасыз етуге жұмыстанып жатырмыз. Oil Transport Corporation мекемесі бойынша бұл бағдарламаны 2017 жылдың 90 айынан бастадық. 2017 жылда 550 бағдарламасымен 584 адам, сонымен қатар зейнеткерлікке ерте шығу бағдарламасымен 92 адам, яғни 2017 жылға 676 адам жұмыстан босатылды. Келісім бойынша. 2018 жыл бойынша 550 бағдарламасымен 52 адам, зейнеткерлікке ерте шығу бағдарламасымен 5 адам, яғни 18 жыл бойынша 57 адам келісім бойынша жұмыстан босатылды. Ия, барлығы да келісім шарт аясында жасалады, және де бұл әркімнің өз таңдауы. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Каспи Ақпарат.